Тәшкер фасадтың жаңа бұның алдында осы Бекбау сияқты сотталған едім, оны бір ай отырып, Тараз номер 2 қалалық сотымен ақталып шықтым, 2 жыл алып, тағы жаңа несі рақымшылығы болды. Соның бәрін енгізіп мені сөйтіп жіберген. Қазір енді үйде жұмыс істеп сөйтіп жүрген адаммын. Ал енді мынау жаңағы куәлермен сотта отыр ғой бізді. Куәлер пайда болып жағына бәрі жалған ақпарат беріп сөйтіп қамап отыр бізді. Бәрі өтірік жалған бәрі. Мынау мінезде даже бәрі мінезде сәйкес келмейді. Өздеріңіз оқыған болсаңыз мінезде былай ғой міне. Жалпы сіз осы үкімді апелляция шағын келтірген жоқсыз. Мен ештеңе жазған жоқпын. Біз бірінші сот отырысында сізге айтып кеттік, осы үкімде прокурор, по-моему, Тараз қалалық прокурорының или облыс прокурорының қазір прокурордың облыс прокурорының орынбасары өтініш арқылы келтіріп, осы бірінші сатылы соттың үкімі, сіз бөлігіндегі үкімі дұрыс емес, сізді ақтағаны және де сіздің әрекетін саралағаны дұрыс емес деп, сол себептен өтініш хат кетіп отырмыз. Осы өтініш хатты біз сізге не бердік, ұсыныс бердік, сізге осы өтініш хатты тапсыру үшін сол өтініш хат бойынша, үкім бойынша қандай пікірін білдірсеңіз. Отырғызып қоймасаңыздар болды ғой енді жаңағы мынау екінші маған қатысты бөлім өзгеріссіз қалдырса ма деп ойлап отырмын сізге әділ шешім болса сол өзімнің талабым басқа ештеңке жоқ онда әйтпесе мен дәлелдеп беретін едім бәрі неге жазылған жаңа неге бейне жазбаларда сол негізі маған бәрі керек еді жоқ қой ешқайсысы хорошо танысасыз сен танысасыз хорошо қазіргі кезде тек қана Бекбауовтың қорғаушысы және Бекбауов қалды бірақ та Бекбауовтың қорғаушысы олар ретінде қатысып отыр но Бекбауовтың мүддесін құқығын бұзылмас үшін қорғаушы осы сот залында қатысу міндетті сол себептен біз үзіліс жариялаймыз келесі сот отырысында Бекбауовқа және оның қорғаушысына сөз береміз и содан жалғастырамыз келесі сот отырысы 4-ші шілде күні сағат 15:00-де жалғастырамыз қорғаушы Исагулов міндетті түрде сот залына келуіңізді талап отырмыз рахмет сіздерге құрметті көрермен каналға жазылып бейнені бөлісіп отырыңыздар сонымен бірге тәуелсіз журналистиканың дамуы үшін көмек көрсетіп донат жіберіңіздер банк шоттарымызды бейне материалдың соңына және комментке қалдырдық